Құрметті әріптестер, біз тікелей эфирдеміз. Құрметті достар, Білім және ғылым министрлігінің Фейсбуктағы Фейсбуктағы ресми парақшасының тұрақты оқырмандары, құрметті ата-аналар, құрметті талапкерлер. Бүгін Білім және ғылым министрлігінің өкілдері сіздерге мемлекеттік білім беру грантын тағайындау конкурсына қатысу, магистратура мен докторантураға құжаттарды тапсыруға қатысты сұрақтарға жауап беретін болады. Бүгінгі эфирдің спикерлерімен таныстырып өтейін. Алдымен білім және ғылым вице-министрі Мирас Мұхтарұлы Дәуленов. Білім және ғылым министрінің жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру департаментінің директоры Әділет Жүнісұлы Тойбаев. Және де білім және ғылым министрлігінің ұлттық тестілеу орталығы директорының орынбасары Мағжан Әбсаттарқызы Дидарбекова. Алдымен магистратура бойынша да, докторантура бойынша да тоқталатын боламыз. Алдымен Наужан Апсеттарқызы, өзіңізден бастайық. Ұлттық тестілеу орталығы қазір қызу жұмыс істеп жатқаны белгілі. Жалпы қазір қандай жұмыс атқарып жатырсыздар, сол жөнінде қысқаша айтып берсеңіздер. Қайырлы кеш, құрметті тыңдаушылар, құрметті көрермендер. Қазіргі таңда бізде ұлттық бірыңғай тестілеу толығымен аяқталды. Бұл маусым айында ұлттық бірыңғай тестілеудің негізгі мақсаты бұл мемлекеттік білім беру грантының конкурсына бізге қатысуға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда тестілеу аяқталды. Барлық талапкерлер білім беру грантына өз өтініштерін беруде. Қазіргі таңда сонымен қатар жоғарғы оқу орындарында құжат қабылдау, мемлекеттік білім беру грантына құжат қабылдау екі түрлі жолмен жүзеге асырылады. Бұл электронды үкімет порталы және жоғарғы оқу орындарының виртуалды қабылдау комиссиялары арқылы. Жалпы ұлттық тестілеу орталығы білім және ғылым министрлігінің сайтында осы мемлекеттік білім беру грантын тағайындауға қатысты барлық ақпарат орналастырылған. Және біздің әлеуметтік желілеріміздегі барлық парақшаларда да толық ақпарат алуға болады. Жалпы бізде қазіргі таңда әрбір абитуриентпен тікелей байланыстамыз десек, артық айтқандық болмас, Гауһар ханым. Түсінікті. Нұржан Апсеттарқызы, қазір біздің биыл мектеп бітірген түлектерге қатысты сұрақтарға толыққанды құлатын боламыз. Алдымен Мирас Мұхтарұлы, өзіңіз жалпы магистратураға, докторантураға түсуге қатысты ақпаратпен бөліссеңіз, қанша грант бөлінді, құжаттар қалай қабылданып жатыр деген сияқты. Құрметті талапкерлер және ата-аналар, менің атым Дәуленов Мирас Мұхтарұлы, Қазақстан Республикасының білім және ғылым вице-министрі. Бүгін Гауһар айтқандай, бүгін мен докторантураға, магистратураға және бакалавриатқа қабылдау туралы ақпаратты ұсынғым келеді. Биыл докторантураға түсу үшін 1815 орын бөлінді. Докторантураға өтініштерді қабылдау күнтізбелік жылдың 3-ші шілдесінен 3-ші тамызына дейін жүзеге асырылады. Докторантураға білім беру бағдарламаларын топтары бойынша түсу емтихандары күнтізбелік жылдың 4-ші және 20-ші тамыз аралығында өткізіледі. Мемлекеттік тапсырыс негізінде және ақылы негізде жоғары оқу орындарға қабылдау күнтізбелік жылдың 28-ші тамызына дейін жүргізіледі. Докторантураға жоғары оқу орындары мамандық бойынша емтиханды өз бетінше өткізіледі. Емтихан бағдарламасын жоғары оқу орындар өз сайтында жариялайды. Биылғы жылы докторантураға түсушілер үшін IELTS, TOEFL, шет тілін білгендігін растайтын халықаралық сертификаттардың балдары көмінде 5.5. Және IELTS индикейтор кемінде 5.5. Duolingo English Test кемінде 85. Түсінікті, Мирас Мұхтарұлы. Жалпы біз осы пандемия кезінде карантин уақытында IELTS тапсыра алмайтын жаңағы магистратураға немесе докторантураға түсушілер үшін осындай қолайлы жағдай жасадық, иә? Бұдан биылдан бастап Duolingo-ны тапсыруға болады деген сияқты. Енді осы ақпаратты біздің оқырмандарымыздың өтініші бойынша орыс тілде айтып берсеңіз. Рахмет. Уважаемые поступающие, уважаемые родители, я уже сказал о том, что было выделено в этом году 1815 грантов в докторантуру. Прием заявлений в докторантуру осуществляется с 3 июля по 3 августа текущего года. В настоящее время очень много уже документов принято в докторантуру, что также говорит о том, что сегодня многие хотят именно поступать на исследовательский компонент образовательных программ вузов. Вступительные экзамены по группам образовательных программ докторантуры проводятся
4 по 20 августа текущего года и зачисление как на основе госзаказа, так и на платной основе будут проводиться вузами до 28 августа текущего года. Я хотел бы обратить здесь внимание, Гаухар, на следующее, на то, что докторантуру экзамен проводится по направлению подготовки вузами самостоятельно. При этом программа экзамена опубликуется обязательно вузами на собственных сайтах. То есть для того, чтобы узнать, какова программа конкретного экзамена в данном вузе, необходимо, естественно, обратиться на сайт вуза, и на сайте вуза данная программа в обязательном порядке размещается. При этом я бы хотел сказать о том, что IELTS и TOEFL для поступающих в докторантуре составляют 5,5. Но, как вы правильно отметили, в связи с пандемией и сложностями при сдаче очно экзаменов IELTS и TOEFL, министерством также признаются результаты экзаменов IELTS Indicator, который должен составлять не менее 5,5, и Duolingo English Test не менее 85. Многие задают вопрос о том, почему мы признаем, как Министерство образования, Duolingo English Test, допустим. В данном случае я хотел обратить внимание на то, что именно этот тест признается многими университетами мира, включая университеты Лиги Плюща, Великобритании, Russell Group и многими другими университетами. И на самом деле это возможность прекрасно сдать сегодня тест, не выходя из дома, естественно, соблюдая самые строгие карантинные меры. И качество сдачи данного теста, естественно, признается Министерством образования. Здесь я бы хотел обратить внимание на следующее, Лухар, на то, что в типовые правила деятельности организации образования были введены 18 мая текущего года изменения. Они связаны с тем, что в этом году, уже начиная с этого года, четвертый год в докторантуре будет предоставлен для продолжения обучения без санкций. И что это значит? Ранее, в течение 3 лет, докторант должен был и защититься, и написать диссертацию, и сдать экзамен. Это было в практике очень сложно сделать на самом деле. И мы понимаем, что, видя практику также других стран, о том, что в течение 3 лет докторантуре очень сложно защититься. Но, тем не менее, это болонский процесс, в котором предусмотрено именно 3-летнее обучение в докторантуре. Вместе с тем, понимая ситуацию, которая возникает в связи с пандемией, а также в связи со сложностью проведения некоторых полевых исследований, экспериментов, мы считаем, что предоставление 4-го года в докторантуре будет являться хорошей основой для завершения обучения и выход на защиту без санкций. Кроме того, я хотел бы акцентировать внимание на то, что типовые правила деятельности организации образования были внесены изменения по формату докторантуры с точки зрения также необходимости представления, написания защиты концепции докторского исследования, так называемый research proposal. Это именно практика многих зарубежных стран, и впервые мы это ввели. На самом деле это очень важно с точки зрения понимания того, какое исследование делает докторант. И я уверен, что действительно это будет способствовать проведению новых докторских, интересных докторских исследований в рамках нового государственного заказа. Это по докторантуре. Еще раз уточните, пожалуйста, Мирослав Петрович, сколько грантов было выделено на именно... В этом году, согласно постановлению правительства номер 199, выделено 1815 грантов на докторантуру. А касательно магистратуры, там какие изменения у нас? Благодарю за вопрос. Ну, в магистратуру у нас действительно также есть определенные изменения. До того, как я освещу изменения, я бы хотел бы сказать о текущей ситуации. На сегодня в докторантуру выделено 13 300 образовательных грантов, в том числе на магистратуру профильную 500 грантов. Это действительно очень серьезная мера поддержки со стороны государства, потому что компонент магистратуры, по сути, это 20% от всего образовательного заказа на самом деле. Я бы хотел бы сказать о том, что уже с прошлого года в магистратуру гранты присуждаются исключительно на конкурсной основе по результатам комплексного тестирования. Прием заявлений для участия в комплексном тестировании первоначально был оговорен как 15 июля срок. В то же время, учитывая ситуацию, сложившуюся в связи с карантином, принято было решение о продлении сроков до 19 июля. То есть буквально вчера прием заявления в докторантуру завершен. И на данный момент подано было 37 920 заявлений. Я бы хотел здесь отметить, Гауфар, о том, что это на 7920 заявлений больше, чем в прошлом году, что показывает, что многие хотят действительно обучаться в докторантуре, поступать для того, чтобы повышать свой профессиональный и академический уровень. Поэтому нас, на самом деле, эта цифра достаточно радует.
Теперь комплексное тестирование будет проводиться в компьютерном формате со 2 по 15 августа текущего года. При этом комплексное тестирование будет проводиться на базе 20 центров U-Study, которые работают по договору государственно-частного партнерства с Министерством образования. В этом случае сам формат будет полностью комплексным, то есть с точки зрения того, что и электронным. Человек поступающий при сдаче этого теста будет находиться конкретно в центре тестирования U-Study, но при этом система будет подключена удаленно через удаленного клиента к системе Национального центра тестирования. То есть в данном случае ему будет дана возможность, например, использования калькулятора, так же, как мы это делали, например, при ЕНТ. Мы считаем, что это достаточно правильное решение, потому что на самом деле это позволяет не отвлекаться на мелкие расчеты, но при этом действительно акцентировать внимание на сложных расчетах, которые могут быть также в тестах. Тесты на самом деле не меняются. Тестовая база разрабатывалась, но при этом, конечно, каждый год она обновляется. При этом я хотел подчеркнуть о том, что плюсом сдачи экзамена комплексного в компьютерном формате является то, что сдающий имеет возможность после того, как он обозначит определенные ответы на вопросы, вернуться в любой момент к обозначенным ответам и исправить ответ. То есть в случае, допустим, если это было бы в бумажном формате, то ему было бы сложно закрашивать новые, допустим, варианты ответов, а здесь он может вернуться. В случае, если, допустим, он не ответил на какие-то вопросы, то у него появится уведомление о том в системе, что он ответил не на все вопросы, что исключит возможность случайного нажатия кнопки «Завершил тестирование». Помимо этого, я хотел бы акцентировать внимание на то, что действительно тест комплексного тестирования пройдет со 2 по 15 августа. В то же время нами будут предприняты, так же, как и во время проведения ЕНТ, действительно усиленные меры санитарного безопасности. С точки зрения того, что во всех центрах U-Study будут предусмотрены, естественно, тепловизоры, будут предусмотрена обработка рук санитайзером и выданы бесплатно маски тестируемым. При этом я хотел бы сказать о том, что количество сдающих на один центр тестирования будет не более 70, и расстояние между компьютерами будет не менее 2 метров, что создает, естественно, социальную дистанцию между сдающими. Я бы хотел бы обратить внимание на то, что плюсом компьютерного тестирования является то, что человек может начать тестирование в любое время, когда он пришел. Если он пришел в 7 утра, он начинает тестирование в 7 утра, то есть у него, естественно, 3 часа 50 минут на весь экзамен, но он при этом не ждет других поступающих и, естественно, может приступать к экзамену, когда он непосредственно уже зашел в аудиторию. И после завершения тестирования он, не дожидаясь других также участников тестирования, завершает его и спокойно покидает место проведения тестирования. И мы уверены, что именно этот формат дает большой толчок к тому, чтобы перевести в будущем также, может быть, ЕНТ тоже в компьютерный формат. Это тоже в наших планах есть. Но на самом деле суть заключается в том, что сегодня в условиях компьютерного формата у тестируемых будет большое поле маневра при сдаче самого теста. То есть он может вернуться, опять же, к вопросам, может исправить свои ответы и так далее. Я бы хотел обратить внимание на то, что присуждение грантов или подача заявлений для участия в конкурсе на присуждение грантов в магистратуру будет осуществляться до 20 августа. То есть после того, как комплексное тестирование пройдет, то есть 15 числа, это последний день, уже, естественно, человек может подавать на гранты. При этом мы предусмотрели следующую вещь. То есть если, допустим, человек сдал 2 числа уже в Гаухар, то есть в данном случае он может, не дожидаясь 20 числа, сразу же подавать на конкурс на грант. То есть мы считаем, что это правильное решение, потому что это дает возможность сразу же принимать документы на грант, не дожидаясь, пока все 37 тысяч человек сдадут комплексное тестирование. Потому что у него будут результаты уже на руках, и, соответственно, он может подавать документы на грант. При этом я бы хотел обратить внимание на то, что присуждение грантов для оплаты высшего послевузского образования будет до 24 августа. То есть сам конкурс будет до 24 августа. Зачисление вузы как на платное отделение, так и на основе гранта будет до 28 августа. При этом я хотел бы обратить внимание на то, что минимальным уровнем английского языка
является по IELTS и по IELTS не менее 6,0. При этом я бы хотел обратить внимание, что так же, как и в докторантуре, министерством признаются при поступлении в магистратуру результаты тестов Duolingo English Test не менее 95 и IELTS Indicator не менее 6,0. Это вот основные изменения в формате сдачи экзаменов в докторантуру, которые буквально через 10 дней также будет иметь возможность, то есть доступа каждого, кто из 37 тысяч поступающих, те, которые подали уже заявление. Мирас Мухтаров, здесь сразу же хочу уточнить, вот наши подписчики спрашивают, задают вопрос, у многих не получается сразу получить ЭЦП, и в связи с этим они спрашивают, есть ли у министерства возможность продлить сроки приема документов на рассмотрение, на присуждение образовательного гранта. Мы рассматривали ли такой вопрос? Вы имеете в виду магистратуру? Нет, именно в бакалавриат, в высшее учебное заведение. По бакалавриату ситуация такова. Действительно, мы сегодня видим о том, что у нас есть два способа подачи документов. Первый способ – это через портал электронного правительства. На сегодняшний день уже 48 тысяч заявлений было принято. Мы помним о том, что больше 100 тысяч человек сдавало ЕНТ, июньский ЕНТ. Да? При этом при всем 85 тысяч набрали проходной балл. Мы считаем, что, естественно, каждый из них имеет возможность подать на грант, на конкурс на грант. При этом сроки подачи документов на грант ранее уже министерством продлевались. Да? И я бы хотел бы обратить внимание на то, что мы сегодня видим ситуацию, что многие не могут получить, допустим, ЕЦП, есть сложности. Есть сложности, допустим, связанные с другими вопросами, но мы их все-таки также принимаем данные обращения через наш колл-центр 1450, через наши социальные сети. И, естественно, принято было решение о том, чтобы продлить сроки приема документов на конкурс до 31 июля текущего года. То есть последней датой приема документов на конкурс будет 30 июля текущего года. Я думаю, это хорошая новость для тех, кто поступает, подает документы на грант. Да, тоже думаю, что для наших абитуриентов это будет очень удобно. Адлет Джунисло, Кирестовский зигн, Визинский версик. Жена Мирас Мухтарова өзі түсінікті етіп айтып өтті. Бірақ дегенмен жаңағы білім беру гранттарына құжаттар тапсыруға қатысты мерзімді ұзартылған туралы айтылды, магистратура, докторантура қатысты ақпарат айтылды. Осы жөнінде өзіңізге толықтырғыңыз келсе, өзіңіз алып қосарыңыз бар болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Гауһар, саламатсыздар ма, құрметті брифинг қатысушылар, құрметті ата-аналар, талапкерлер. Биылғы жылы бізде бакалавриатқа 53 мыңнан астам грант бөлініп отыр. Осы гранттарға қазіргі уақытта конкурсына құжатты қабылдау өтіп жатыр. Магистратура бойынша бізде 13300 грант бөлінді, ал докторантурада 1815 грант бөлініп отыр. Барлық осы гранттарға құжаттарды қабылдау жалғасуда. Магистратурадан басқа, магистратура бойынша бізде магистратурадан кеше бізде кешенді тестілеу бойынша құжаттарды тапсыру аяқталған болатын. Оны да біз электронды жүйе арқылы іске асырған болатынбыз. Бакалавриат бойынша айтатын болсақ, 53 мың гранттың барлығына қазіргі уақытта электронды үкімет порталы арқылы құжаттарды қабылдау іске асырылып жатыр. Иә, біз білеміз, біраз мәселелер бар, ол жерде техникалық қалдықтар бар. Кейбір талапкерлер осы техникалық қалдықтарға байланысты электронды цифрлық қолтаңба туралы айтып жатырсыз ғой? Иә, оны ала алмай жатқан кісілер бар, ата-аналар электрондық цифрлық қолтаңба алмай жүрген кісілер бар. Осыларға және де өзінің өтінішін жазған кезде біраз енді профильді пәндер туралы сұрақтары көп біздің талапкерлеріміз бар. Қандай мамандыққа тапсырам, оны қалай іске асырам деген сұрақтар көп. Сондықтан біз бүгіннен бастап жоғарғы оқу орындарында виртуалды қабылдау комиссияны ашып отырмыз. Осы комиссиялар сізбен бірге осы өтінішті тікелей онлайн режимде
толтыруға көмектеседі. Сондықтан, егер де сізде біраз сұрақтарыңыз бар болса, қалай оны порталда тапсырамыз, қалай оны іске асырамыз, осы бойынша сұрақтарыңыз бар болса, тікелей жоғарғы оқу орнына хабарласып, оның сайтына, егер Гауһар рұқсат етсеңіз, мен оны бір университетті көрсетіп жіберсем, қалай қарайсыз? Жақсы-жақсы мүмкіндік бар болса, я әрине көрсетейік. Енді жарнама ретінде қабылдамаңыздар, құрметті әріптестер. Мына бір біздің жоғарғы оқу орнының бірі, басты бет, мына жерде көрсетілген мінекей, пройдите по ссылке ниже и получите онлайн-консультацию деген. Бірінші комната, екінші комната, кез келген бір комнатаға кіресіз, одан кейін осы комната Zoom арқылы ма, басқа бір конференция арқылы, конференция связи арқылы кіресіз де, және де ол сол жоғарғы оқу орнының жұмысшылары сізбен бірге онлайн, тікелей онлайн түрде осы өтінішіңізді жазуға көмектеседі. Тағы да бір айтып кетейін деген бір мәселе, әрине жыл сайын бізде 6 бағыт бойынша квоталар бар. Осы квоталарды айтып кетсек, бұл жаңа Facebook-та да сұрақтар қойып отырмыз квоталар бойынша. Бірінші квота ол мүгедек балалар үшін квота, бұл 1% мөлшерде грант бөлінеді оларға. Ұлы Отан соғысының қатысушыларына мен мүгедектеріне кеңестірілген адамдар үшін ол 0.5% квота. Ауылдық жастар үшін бізде 30% квота бар. Қазақстан Республикасы азаматтары болып табылмайтын ұлты қазақ адамдар біздің қандастарымызға 4% квота. Жетім балалар және ата-аналарының қамқорсыз қалған балаларымызға 1% квота, және де серпін бағдарламасы бойынша бізде 10% квота бар. Жаңағы Facebook-та қарап атсам, тағы бір сұрақ түсіп жатыр, көп балалы отбасына арналған. Бұл бағыт бойынша нақты бізде квота жоқ, ол квота, бұл балалар жалпы конкурста қатыса алады. Бірақ бұндай квоталар және ондай бағыт, осындай категориялар үшін бізде әкімдіктер, біраз әкімдіктер оларға грант бөледі, сондықтан сол әкімдіктерге хабарласуға болады. Бұл туралы ақпарат әрбір әкімдіктің сайтында орналастырылған. Жалпы Әділет Жүнісұлы, биыл 53 мыңнан астам грант бөлінді дедік, иә? Грант көбірек бөлінген нақты 3 бағыт бойынша ақпарат бере аласыз ба? Бізде жыл сайын негізгі 3 бағыт бойынша грант саны ең көп бөлінеді. Бұл инженерлік бағыттар, әрине IT бағыттар және педагогикалық бағыттар. Бұл бағытта неге осы 3 бағыт? Себебі нақты осы 3 бағыт бойынша республикамызда қажеттілік туындап отыр. Әрине ол экономикаға байланысты, жалпы педагогик кадрларды дайындауға байланысты. Жұмыс орындары бар, яғни осы бағыттар бойынша сұраныс жоғары. Жалпы құрметті көрермендер, құрметті ата-аналар, талапкерлер, құрметті достар, грантқа қатысты барлық ақпаратты сіздер Білім және ғылым министрлігінің ресми сайтынан біле аласыздар. Енді магистратура мен докторантураға қатысты қысқаша Әділет Жүнісұлы тағы да бір айтып өтсеңіз. Кешенді тестілеуді қалай тапсыратын болады? Кешенді тестілеу биыл бізде 1-ші мен 15-ші тамыздың аралығында тапсырылатын болады. Бұл бізде биыл 1-ші рет электрондық форматта өтетін болады. Демек, әрбір талапкер, магистратураға түсем деген талапкер біздің арнайы тапсыру пунктіна келіп, сол жерде нақты бір компьютердің көмегімен электронды форматта тапсыра алады. Бұл кешенді тестілеу міндет түрде санитарлық эпидемиялық нақты жағдайға байланысты әлеуметтік дистанциямен тапсырылады. Арнайы біздің сол жерде орналасқан санитайзерлерімізге барлық жағдай ескеріледі. Бұл тестілеу кезінде нақты бір прокторинг іске астырылады, демек енді читинг сияқты, енді читинг деген ұғым бар болу бізде, сол сияқты жағдай болмайды. Әрбір талапкердің алдында міндетті түрде бір арнайы камера тұрады. Осы
кешенді тестілеу, біздің ұлттық тестілеу орталығының негізгі жасаған, дайыраған бағдарламасы аясында іске асырылатын болады. Бұл енді біздің бірінші рет биыл өткізіп атқан форматымыз. Және де бізде биыл жаңа Мирас Мұқташ айтқандай біраз жаңашылықтар ол IELTS Indicator, IELTS Indicator, Duolingo сияқты жаңадан енгізілген тесттер. Демек кешенді тестілеуде ағылшын тілі бар талапкерлер, оны егер осы екі және басқа да сертификаттарды өткізетін болса, демек осы ағылшын тілінен тапсырудан босатылатын болады. Оның әрине көрсеткіші ең кем дегенде енді IELTS 6.0 деңгейде болуы тиіс. Қысқаша осы кешенді тестілеу бойынша. Тағы да алып қосарыңыз бар ма? Жалпы биыл жаңа оқу жылында жоғары оқу орындарында оқитын талап жаңа студенттерді жоғары оқу орындарында жұмыс істейтін мамандарға қатысты қандай да бір жаңалықтар бар ма? Енді жаңа бакалавриатқа қатысты жаңашылдықтарды айтатын болсақ, бұл ең бастысы ол педагогик мамандарға шектік балдың ұлғайуы, бұл 70 балға тең болды осы биылдан бастап. Оны көтеру мақсатымыз әрине педагогик мамандарға түсетін біздің талапкерлердің білім сапасы соған байланысты. Екінші тағы бір жаңашылдық, ол әрбір жоғарғы оқу орны, олардың осы жоғарғы оқу орнына түсетін талапкерлердің ұлттық бірыңғай тестілеудің шектік балын өздері тағайындайды. Егер мысалға қазіргі уақытта тәртібіміз бойынша жоғарғы оқу орындарға ең төменгі ұлттық бірыңғай тестілеу көлемі 50 болса, әрбір жоғарғы оқу орны оны ұлттық бірыңғай тестілеудің шектік балын үлкейте алады. 70-ге дейін, 80-ге дейін, 100-ге дейін, қазіргі уақытта 100-ден аса көлемде деңгейде бекіткен жоғарғы оқу орындары барымыз бар. Демек осы университеттерімізге тек қана осы ұлттық бірыңғай тестілеудің көлеміндегі нәтижесі бар адамдар түсе алады. Биылдан бастап біз SAT, IB, SAT сияқты тестілерді енгіздік. Біздің ережелерімізге, демек осы біздің азаматтарымыз, осы сертификаттары бар азаматтарымыз ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылады. Ең басты осы жаңалықтар. Аха, көп рахмет. Наужан Апсаттарқызы, өзіңіз байланыстасыз ғой? Нұржан Апсаттарқызы, жалпы сіздердің орталықтарыңыздың жұмысы қызу жүріп жатқаны белгілі. Жаңа өзіңізде айтып өттіңіз, сіздерде арнайы чат бар дедіңіз, әрбір талапкермен, ОБТ тапсырған әрбір талапкермен сіздер тікелей байланыстасыздар, иә? Қазір біздің оқырмандарымыздан сұрақтар келіп түсіп жатыр. Жалпы серпін бағдарламасы жөнінде қысқаша ақпарат берсеңіздер дейді, және де біздің талапкерлер үшін пайдалы болатын ақпаратпен бөліссеңіз. Жалпы серпін бағдарламасы мәңгілік ел жастары индустрияға деп аталады. Бұл бағдарламаға жаңа әділет жұмыстығы аталып өткендей, үкіметтің қаулысымен 10% бөлінген барлық мемлекеттік отан 10% осы серпін бағдарламасына бөлінеді. Ағымдағы жылы 5166 грант осы серпін бағдарламасына бөлініп отыр. Бұл дегеніміз, бұл бағдарламаға біздегі оңтүстік өңір, мысалы Алматы облысы, Қызылорда облысы, Жамбыл облысы, Түркістан облысы және Маңғыстау облысының ауылдық елді мекендерінде мектепті бітірген талапкерлер қатыса алады. Яғни бұл талапкерлер осы біздің білім және ғылым министрлігінің білім беру бағдарламаларының тобы бойынша бекіткен мамандықтарда серпін бағдарламасына қандай мамандықтар кіретіндігі көрсетілген, осы бағдарламалардың аясында мемлекеттік білім беру грантының конкурсына қатыса алады. Яғни мен жаңағы атап өткен 5 өңірдің балалары, ауылдық елді мекеннің балалары, олар солтүстік Қазақстан, орталық Қазақстан және басқа жоғарғы оқу орындарына, яғни еңбек күші жетіспейтін өңірлерге жоғарғы оқу орындарына түсе алады. Жақсы, және де біз
талапкерлер мемлекеттік білім беру грантына құжаттарды тапсыру барысында екі түрлі жол бар деп айтып, біріншісі ЕГОВ электрондық үкімет порталы арқылы құжаттарды тапсырып жатса, тағы да екінші альтернативті мүмкіндік туралы қысқаша тағы да бір ақпарат айтып өтсеңіз. Виртуалды комиссияға қатысты. Қазіргі таңда ұлттық тестілеу орталығының сайтында барлық виртуалды қабылдау комиссияларының қалай сол виртуалды комиссияға кіруге болады, және онымен қалай жұмыс істеуге болатындығы туралы ақпарат берілген. Сонымен қатар ұлттық тестілеу орталығының сайтында барлық жоғарғы оқу орындарындағы жауапты хатшылар жүзеге асырады, қабылдауға жауапты болып табылады, сол тұлғалардың телефондары да орналастырылған. Және қазіргі таңда бірнеше біздің жаңа орталықтың филиалдары арқылы және осы түрлі чаттар арқылы біз барлық ақпаратты халыққа кеңінен таратуға тырысып жатырмыз. Осылай Гаухар. Қысқаша тағы айтып өтіңізші, Нұржан Апсарқызы, біз жаңа Мирас Мұхтарұлы айтып өтті, құжаттарды 31 шілдеге дейін тапсыруға болады, яғни 30 шілде ол соңғы күн деп айтты. Құжаттарды тапсырған талапкерлер қандай статусты көру керек ЕГОВ арқылы тапсырған кезде, және де қандай уақытта оларға виртуалды қабылдау комиссиясына жүгінген оңайырақ болады? Әрине, бұл кез келген талапкердің өзінің еркіндегі мәселе, электронды үкімет арқылы тапсырама, әлде жоғарғы оқу орнына барып тапсырама. Бұл жерде басты мәселе жалпы құжаттарды дер кезінде тапсыру болып табылады. Өйткені бізде мысалы электронды үкімет порталы арқылы бергеннен кейін олар өздерінің статустары обработке деп тұрады өңдеу барысында. Сол жерде жаңағы мемлекеттік қызметті көрсету тарихы деген міндетті түрде сол почтаны, сол вкладка дейміз, сол сілтемені ашып қарау керек. Өйткені нақты жауапты сол жерден көруге болады, егер оған жаңағы отказ деп жатамыз, оған кері жауап келген жағдайда. Ал жоғарғы оқу орындарының қабылдау комиссиялары арқылы құжаттарды қабылдау барысында ол жерде бізде әрине анықтама беріледі, сол анықтама арқылы мемлекеттік білім беру грантының конкурсына қатысуды растау мүмкіндігі бар. Тағы да қосымша сұрақ, жалпы талапкерлер бірден медициналық және педагогикалық бағыттар бойынша өздері өтініш бере алады ма, әлде бұл сұрақ қалай реттеледі? Білім туралы заңына сәйкес медициналық және педагогикалық білім беру бағдарламаларының топтарына түсуші талапкерлер міндетті түрде арнайы емтихан тапсырады. Арнайы емтиханды тапсыру уақыты бізде 20 маусымнан 24 тамыз аралығында жүзеге асырылады. Және медициналық мамандықтар бойынша бұл медициналық жоғарғы оқу орындарында және медициналық кадрларды даярлайтын жоғарғы оқу орындарының жанындағы факультеттерде, ал педагогикалық мамандықтар бойынша арнайы емтихан жоғарғы оқу орындарында жүзеге асырылады. Енді қазіргі таңда барлық талапкерлер білім беру грантына қатысу үшін немесе жоғарғы оқу орындарына ақылы негізде түсу үшін осы екі бағыт бойынша міндетті түрде арнайы емтиханды тапсыру қажет болады. Осы арнайы емтиханның нәтижесі ескеріле отырып, жоғарғы оқу орындарына қабылданады және конкурсқа қатыса алады. Нұржан Апсарқызы, өзіңізге тағы да техникалық тұрғыдан тағы да бір сұрақ. Бір талапкер бірден жаңағы ЕГОВ сайты болсын, виртуалды қабылдау комиссиясы болсын, жоғарғы оқу орындарындағы бірден қанша бағытты белгілей алады? Жалпы мемлекеттік білім беру грантын тағайындау ережелеріне сәйкес бір талапкер 4 білім беру бағдарламасына дейін көрсете алады. Ол 4 білім беру бағдарламасы бір саланың ішінде болуы мүмкін, немесе бірнеше салалардан бейіндік пәндері сәйкес келген талапкер өз құқы, өз еркі бойынша 4 білім беру бағдарламасын тобына дейін таңдай алады. Яғни мемлекеттік білім беру гранты жоғары оқу орнына емес, талапкерге беріледі? Грант ол талапкердің соңынан жүреді, өйткені талапкер қай жоғарғы оқу орнын таңдайды, сол жоғарғы оқу орнына грант талапкермен бірге барады. Мирас Мухтарович, можно, пожалуйста, уточнить? Вот у нас подписчики спрашивают, у них вопрос касательно целевых грантов. Можно ли сразу отмечать несколько вузов? Это касается КБТУ, это касается IT-университетов?
Согласно правилам, действительно, поступающие имеют право подавать в каждый из вузов, которые предоставляют целевые также гранты. То есть тем самым как бы приоритетность, присуждение гранта будет по приоритетности. То есть при подаче заявления документов на грант, подающий, он, естественно, определяет приоритетность, и в этой же приоритетности будет определяться грант, в каком из университетов, которым выделены целевые гранты, он будет ему присужден. То есть он имеет право подавать во все те вузы, которые выделяют целевые гранты. Можете, пожалуйста, уточнить касательно стоимости гранта? Вот мы только что отметили, вот Наужана Абсатаровна отметила, что грант выделяется не конкретному вузу, а точно вот абитуриенту, да, поступающему. Да, совершенно верно. То есть грант выделяется действительно не конкретному вузу. То есть действительно грант идет за поступающим. При этом в этом году стоимость гранта, как для докторантуры, я уже говорил, для докторантуры она была повышена с 1 300 000 до 1 900 000 тенге. При этом для оплаты высшего образования в вузах она была повышена до 1 880 000 тенге. Это если это национальный вуз, если это другие вузы, стоимость обучения была повышена до 955 000 тенге. То есть буквально в 2-3 раза, троекратно, двукратно стоимость образовательного гранта была повышена. Көп рахмет, біз негізгі сұрақтарға жауап бердік деп ойлаймыз. Құрметті оқырмандар, құрметті көрермендер, құрметті ата-аналар. Біз осылай күнделікті тікелей эфирге шығып отыратын боламыз. Ертеңгі тікелей эфир сағат 12:00-де біздің Facebook парақшамызға жазылып, сілтемемен достарыңызбен, туыстарыңызбен бөлісіп отырсаңыздар болады. Жалпы талапкерлерге қатысты айтатын болсақ, біз әрбір талапкермен байланыстамыз. Егер де талапкер біздің қол орталыққа хабарласатын болса, қол орталығымыздың нөмірі 1450, немесе біз әлеуметтік желідегі жаңағы Instagram-ға, Facebook-қа хабарламалар жазатын болса, немесе ұлттық тестілеу орталығына хабарласып, көмек сұрайтын болса, біз қашан да көмек көрсетуге дайынбыз. Сондай-ақ сіздерге ыңғайлы болу үшін біз жоғары оқу орындарындағы виртуалды қабылдау комиссиясын іске қостық. Уважаемые подписчики, уважаемые зрители, дорогие родители, абитуриенты, мы готовы сопровождать каждого абитуриента, каждого поступающего, мы готовы отвечать на каждый вопрос. Если нужно что-то уточнить, пожалуйста, пишите нам в социальных сетях, это в Инстаграме, в Фейсбуке, или же можете обратиться в Национальный центр тестирования. Можете позвонить нам в министерство через колл-центр номер 1450. Мы с радостью ответим на ваши вопросы, будем на связи, будем вас поддерживать. Спасибо еще, что вы посмотрели наш выпуск. Можете поделиться с друзьями, с родственниками, знакомыми. Спасибо большое. До встречи, до следующих эфиров. Ахмед Сабузов.